Республика көлемінде өтіп жатқан жомарт жүрек акциясы Мерке ауданы нөмір 44-ші мектепте жалғасын тапты. Аталған мектептің түлектері бүгінгі таңда кәсіпкерлікпен айналысып жүрген азаматтар мектеп оқушыларына сауалнама жүргізіп пікір алмасты. Жиын соңы концерттік бағдарламаға ұласып, патриоттық әндер шырқалған кездесуді алдағы сюжеттен көріңіз. Кездесу барысында мамандық таңдау, кәсіпкерлік саласын дамыту және мемлекеттік қызметке қатысты бірқатар сұрақтар қойылды. Кәсіпкерлер тәжірибесімен бөлісіп, сұрақтарға жауап берді. Ең маңыздысы мамандық таңдаудан қателеспеу керектігін алға тартты. Қуантарлығы педагогтар скетч өткізді. Оқушылар өте жоғары деңгейде дайындалыпты. Әр шебері, сөз саптау шебері өте жоғары өтті. Соған біз жақсы баға беріп, қуанып отырмыз. Мектебіміз 43 мектеп түлектері, оқушылары жоғары мектептерден көріне берсін. Келесі кездескенше. Пікір алмасу барысында оқушылардың отансүйгіштікке, еңбекқорлыққа деген талпынысы ерекше байқалды. Сонымен қатар келген қонақтар мен ата-аналар сөз алып, ұйымдастырушыларға ризашылықтарын білдірсе, оқушыларды алған әсерлермен бөлісті. Осы шараның барысында менің басты түйгенім болашақта мамандықты жақсы таңдау. Біз мамандықты жақсы таңдау арқылы өзіміздің болашағымызға кірпішімізді қалаймыз. Ол үшін біз ең алдымен жақсы білім алып, өзіміздің алған білімімізді мамандығымызды ұштастыруымыз қажет. Мен де осы ағаларымыз сияқты жақсы білім алып, жақсы мамандық иесі атанып, осы ауылыма өзімнің үлесімді қосып, мектебіме жомарт түлек болып келгім келеді. Айта кетейік, жомарт жүрек қайырымдылық акциясына орай өткен жиын соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Оқушылар қайырымдылыққа байланысты сахналық қойылым қойып, патриоттық әндер шырқады. Жансая Жанболатқызы, Еркін Жасыбай, Айқын Ақпарат, Мерке ауданынан.